Ауыл шаруашылығына қатысты маман болсаңыз, көрме орталығына асығыңыз. Шымкентте ауыл шаруашылығының 9-шы халықаралық мамандандырылған көрмесі өтіп жатыр. Оған Қазақстаннан өзге Түркия, Корея, Қытай, Ресей мен Беларусьтің 50-ден аса компаниясы егін мал шаруашылықтарына қажетті түрлі техникалар мен өнімдерін әкелген. Толығырақ әріптесім Күнту Арынбек баяндайды. Агритех Шымкент 2022 халықаралық деңгейдегі көрмеге елімізбен алыс жақын шетелден 50-ден астам компания атсалысып отыр. Олар ауыл шаруашылық техникалары мен жабдықтарды, қосалқы бөлшектерін суару және тыңайтқыш технологияларын, жылыжайларды, тұқымдар мен көшеттерді көпшілікке ұсынды. Сондай-ақ көрмеден өсімдіктерді қорғау құралдары мен тыңайтқыштардың да түр-түрін табуға болады. Жердегі негізгі мақсат осы оңтүстік өңіріне мынау шаруалар бар, біздегі суармалы жегістікпен айналысатын, мынау мал шаруашылығымен, құс шаруашылығымен айналысатын және де соған арналған техника жабдықтарды, құрал жабдықтарды, техникаларды осы көрмеде көрсетіп, осы жердегі байланыс орнатып, шаруалармен, бағанағы фермерлермен, үлкен кәсіпорындармен солардың өздерінің техникаларын, мынау жаңартылған техникаларды қазір қолданысқа енгізу, біздегі мынау өсімдікті қорғау құралдары, яғни оған минералды тыңайтқыштар және де осындай өндірушілер қазір қатысып отыр. Енді осы көрмеге қатысушыларға табыс тілейміз. Осы біздің шаруашылықтарымыз осы тың технологияларды пайдаланып, өзіне байланыс орнатып, осы тың технологиялар арқасында өзінің өндірістік қуатын үлкейтіп, еңбек өнімділігін арттырады деген ниет білдіреміз. Ауыл шаруашылығы министрлігі мен қала әкімдігінің қолдауымен өтіп жатқан көрмені ТНТ Экспо халықаралық компаниясы ұйымдастырған. Халықаралық деңгейдегі шараны Шымкентте өткізу бекер емес, себебі оңтүстік өңірлердің ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруде потенциалы жоғары, дейді министрлік өкілі. Ол Шымкент пен Түркістан аумақтары, ол бізде анау қазір драйвері айтамыз ғой. Неге біздің ол бірінші ол жылжайдың саны 80% ол осы Түркістан мен Шымкент аумағында орналасқан. Екінші суармалы жерлері. Бізде Жамбыл, Алматы, Жетісу, Түркістан облыстарында ең үлкен суармалы жерлерінің аумағын осы жерде орналасқан. Ол тағы да бізде қазіргі қарасында өсімдік шаруашылығынан берген өнімдерден 40% ол суармалы жерлер береді. Валовый сборды біз айтамыз. Осы бізде потенциалды бар осы региондардан. Егіншілік департаменті басшысының айтуынша, көрмеге келушілер өзі таңдаған техника мен құралдарда өнімдерді Қазагро қаржы акционерлік қоғам арқылы жеңілдетілген несиемен ала алады. Мемлекеттік компания диқандар мен шаруалар сатып алған техниканың 25-50%-ын субсидиялайды. Азаматтарға алғашқы жарнасыз кепілге ешқандай мүлік қоймай-ақ төмен пайызбен несие беріледі. Айта кетейік, халықаралық көрме 9-шы қарашада басталды, 11-ші қарашаға дейін, яғни бүгін ертеңде жалғасын табады. Ауыл шаруашылығына қатысты техника мен заманауи технологияларды іздесеңіз, әкімшілік іскерлік аумақтағы көрме орталығына асығыңыз. Күнту Арынбек, Рулан Рүстемов, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар.